Иракта Масул қаласының батыс аудандарын азат ету операциясы жалғасып жатыр. Шайқаста елдің әскери әуе күштері 93 содырдың көзін жойған. Айта кеткен жөн, Масул Ирак пен Левант лаңкестік тобының астанасы деп саналады. Оны жаудан арылту шарасы былтырғы қазаннан бері жүргізіліп келеді. Өткен айда шаһардың шығысы үкімет жасағының бақылауына өткен. Ал батыс бөлігін азат ету операциясы кеше басталды. Әскерилердің пайымдауынша оның ұзаққа созылатын түрі бар. Өйткені мұндағы көшелер тар, соның кесірінен ауыр техниканың қозғалысы үшін бірқатар қиындық туындауы мүмкін. Ресейдің сыртқы істер министрлігі Біріккен ұлттар ұйымындағы тұрақты уәкілі Виталий Чуркиннің 65-ке қараған шағында 20 ақпан күні Нью-Йоркте мезгілсіз қайтыс болғанын мәлімдеді. Министрлік дипломаттың неден өлуін анықтап хабарлаған жоқ, тек марқұмның туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Кейбірі батыстағы бұқаралық ақпарат құралдары Чуркиннің жүрек талмасынан қайтыс болғанын жазуда. Чуркин Ресейдің сыртқы саясатын барынша қорғауға тырысқан өкіл ретінде танымал. Ол былтыр Сирия президенті Башар Асадқа қарсы оппозиция жасақтарын бір жола талқандау үшін Алеппоны бомбылауды жақтап шыққан. Беларусьте жаппай ереуілдер белең алды. Наразылық шарасы елдің бірнеше қаласында өтті. Ең ауқымды шеру Гомель және Могилевта болды. Мұнда ереуілге 2000-дай адам шыққан. Жиынған жұрт биліктен арам тамақтыққа салынатын салықты алып тастауды талап етіп отыр. Егер талап ескерілмесе, осы аптада тағы да наразылық шарасын ұйымдастырамыз дейді. Айта кеткен жөн, бұл заң 2015 жылы енгізілген болатын. Оған сәйкес бір жыл ішінде 6 айдан аз уақыт жұмыс істеген және еңбек биржасында тіркелмегендер 200 ақш долларынан астам салық төлеуі тиіс, ал одан жалтарғандар айыппұл төлеуге міндеттеледі немесе қоғамдық жұмыстарға тартылады. Венецияда әлемге әйгілі дәстүрлі карнавал жалғасуда. Түрлі түске боялған шоуда көпшілік асыға күткен оқиға болды. Шаһар орталығындағы мұнарадан періште кейпіндегі қыз қалықтап жерге түсті. Бұл рөлді әдеттегідей Венеция аруы атанған бойжеткен сомдап шықты. Шара 28 ақпанға дейін жалғасады. Жоспарланған бағдарлама бойынша бұл аптада сәнді киім үлгісімен мерекелік сайыстар өткізіледі. Ал жабылу салтанатында шаһардың ең сұлу бикеші таңдалады. Әлемдегі ең ежелгі карнавал болып саналады. Бұл шара Венецияда 11-ші ғасырдан бері жыл сайын тойланып келеді. Қытай Халықтық Демократиялық Республикасының көшбасшысы Ким Чен Ынның ағасы Ким Чен Намның неден көз жұмғаны әлі белгісіз. Токсикологиялық сараптама нәтижесі де әзірге дайын емес. 14 ақпанда көз жұмған ер адам Куала-Лампур әуежайында өзін жайсыз сезініп, ауруханаға барар жолда қайтыс болды. Қытай Халықтық Демократиялық Республикасы мәйітті солтүстік кореялік тарапқа беру туралы ресми өтінім жіберді. Алайда марқұмның отбасынан ешқандай өтініш түспеген. Малайзия полициясына Ким Чен Нам туыстарынан ДНК сынамаларын алуға жет. Жамбыл облысы Мерке ауылында бір жасар қызды далаға тастап кеткен безбүйрек ана табылды. Белгілі болғандай, сәбидің анасы осы ауылдың 34 жастағы тұрғыны болып шықты деп хабарлайды. Қазақпарат. Белгісіз тұлға баласын біреудің қақпасының алдына тастап кеткен. Оның бұл әрекеті қарама-қарсы беттегі дүкеннің бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Полицейлердің жедел іздестіру шараларының арасында қыздың анасы ұсталды. Қазір аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүріп жатыр. Қазақ ойыл Ақтөбе компаниясында былтыр мұнай өндіру көлемі 6%-ға төмендеген. Соған қарамастан кәсіпорын басшылығы жұмысшыларды қысқартпай, олардың жалақысын азайтпай, әлеуметтік төлемдерді уақытылы төлеп отырды. Облыстық әкімдік компания және кәсіподағы ұйым арасында әлеуметтік кепілдіктерді сақтау туралы 3 жақты меморандумға қол қойылды. Әрине, сіздердің компанияларыңыздың тұрақты жұмыс істегені керек. Сіздер уақытысында өздеріңіздің жалақыларыңызды алуларыңыз керек. Мына компания басшылығы өздерінің алған міндеттерін толығыменен орындау керек. Біз оны енді әрдайым қарап бақылап отырамыз. Негізінен компанияны өткен 2016 жылы жаман жұмыс жасаған жоқ. Әрине, мына мұнайдың бағасының төмендеуіне байланысты мұнайдың көлемі енді аздап тұр, 6%-дай 2015-менен салыстырғанда азайды, бірақ енді оның есесіне газды шығару көбейді. Мынау инвестициядан да кішкене төмендеу бар. Мынау қазақстандық тауарларды көбейту жөнінен
алынған міндеттер толығыменен орындалған жоқ. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Ақтөбе рельс арқалық зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болып, кәсіпорын басшылығының әлеуметтік міндеттемелер және өндірістік бағдарламаның орындалуы бойынша есебін тыңдады. Әлемде өзі іспеттес санаулы зауыттар қатарына саналатын кәсіпорын өткен жылы дағдарысқа қарамастан 280-ге жуық жаңа жұмыс орнын ашқан. 2016 жылды біз бір сөзбен айтқан кезде жаман аяқтаған жоқпыз. Ол жөнінде мен жақында ғана мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлына баяндадым. Негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер 2015 жылменен салыстырғанда жоғары, республикалық деңгейден де жоғары. Енді осы және өзге де ақпараттар легімен толығырақ 3w.rikatv.kz сайтынан оқып біле аласыздар.